Ассаламу алейкум, азиз теле тамашагойлер, эфирде сізлер күткен айқылақ. Қысы суық, жазы ысы үлкемізде, бидайы қалқымыз бұрыннан ақ, өзінің хадал менеті менен күн кешіріп келген. Хазіргідей дүнияны ларзеге салған іллет бар пайтында болса, сізден қан шелі шөлдеген болсаңыз да, қызып тұрып мұздай су ішпен, қызып тұрып мұздай душқа түспен, құяшта ашық қалған тағамлардан өзіңізді тыйын дегіміз келеді. Себебі сіздің сау саламатлығыңыз әммеге, әммеге, жәмиетімізге керек. Мәрхамат, айқұлақты тамаша етін, демалын. Кітаплар әлеміне мәрхамат. Екінші жер жүзілік ұрыс темасына арналған әжайып кітаплар оғада көп білесіз. Олардың көпшілігі дерлік кинофильмдер сипатында да экранларға шығып, сізлерге оғада таныс болып кеткен. Михаил Шолоховтың «Адам тағдыры», Шыңғыз Айтматовтың «Ана жер ана», Жәмила дүретпелері, Түлепберген Қайпбергеновтың «Суық тамшы», Ибрайым Юсуповтың «Бүлбүл ұясы» поэмалары сияқты бүткіл дүния халықтары беріліп оқитын дүретпелер сол екінші жер жүзілік ұрыс темаларында жазылған. Бұл машақат жазушы шайырларымызды да әдеуір шынықтырған еді. Елеге шекен бұл тема әр дайым жаңаланып тұрады. Біздің қолымыздағы міне мына кітапша да осы екінші жер жүзілік ұрыс темасына бағышланған. «Ұмытылмас жылларым» деп аталған бұл кітапшаның авторы, екінші жер жүзілік ұрыс қатынасушысы, ұрыса минет ветераны мархум Мамбетнияз Султаниязов. Кітапшадағы автордың перзенті Тойхан Султаниязованың алғы сөзінде айтылуына қарағанда, Мамбетнияз аға Султаниязов бұл кітапшаны көп жылдар дауамында жарық көруін арман етіп келген. Сауаш майданларындағы көрген азаплы күнлері, ұйқысыз түнлері ешқашан есінен шықпай, қолына қағаз, қалем алып, осы кітапшаны жазуға мәжбүр еткен. Бірақ елдің қызметінде жүріп үйренген азамат емес пе, аман сау елге қосқан соң, бұл ескі дәптерді қолға алуға уақыт таппайды, хәттегі өмірден көз жұмар алдында өзінің қостарына айтып отырып жаздырған екен. Мені там ұрыс ветеранының перзентлері ата уәсиетіне садық болып, бұл кітапшаны оның 100 жасқа толуы күніне арнап баспадан шығаруға мәссар болады. Жүрі әжайып, кішкене болғаны менен әжайып жазылған кітапша болып табылады. Міне алғы сөз жазған перзенті Тойхан Султаниязова бұлай деп жазады. Мен Тойхан Султаниязова Мәмбетнияз қызы, әкемнің ішкі дебдеулерін өзі ауырып төсек тартып жатырғанында ақ қағазға түсірген мен. Бұл кітапшаны дәслеп анам әкемнің аузынан жазып басылған екен, мен дауам еттірдім, қастерледім. Білген адамға әкемнің айтып отырғанлары үлкен сабақ, өмір сабағы еді. Бұл сабақларды қағазға түсірмеу мүмкін емес еді. Хақиқатында да Тойханның жазғанындай алғы сөзде жүді жақсы етіп жазған, біздің әкеміз сияқты қызғын жасылығын жауыз күшлерден қорғауға бағышлаған инсанлар қаншама дейсіз, жас өмірін қазан ұрған 20 миллион халықты айтсаш. Міне біздің әкеміздің еслеулері сол теңіздің бір кішкене ғана тамшысы болып табылады. Сіз оны оқыр екенсіз, көп нәрсеге түсіне бастайсыз, өмірге деген жеңіл көз қарасылар өзгере бастайды, ойларыңыз тереңлеседі. Бұл еслеулер тек автордың перзентлері болған біздер үшін емес, ал әммеге де аз да болса, сабақ болса екен дейміз. Хақиқатында да Мәмбетнияз ағаның жазған еслеулері жүзі көп-көп замалласыларымызға сабақ болары сөзсіз. Себебі сол екінші жер жүзілік ұрысқа баратырған қарақалпақ жігітлерінің, олардың аналары, аталары, туысқанлары шығарып салған уақытта әммесінің күйлі босап жылауы, әммесінің жылап қошласулары, бұлардың бәрі бұл кітапта бар, сол уақытта Мәмбетнияз аға өзінің көзіне жас алмағанын, хаттегі бәрін біздер жігіт біз, біздер жылауға ұят болады, біз ватан қорғаушыларымыз, Құда қалесе жеңіспенен қайтамыз, еш егілмен, беккен болын деп айтқан сөздеріме өзімде сенбедім деп жазады. Хәм сол жігітлерді жұбатады. Хәм осы жігітлерменен бірлікте
ұрыс майданларына барып, сол жерде снаряд ататығын екі түрлі құралменен үйреніп басылайды бұлар. Бірінші түрі бетона войн деп аталатығын 105 кило келетіғын, екіншісі фугасы снаряд, ауырлығы 100 килограмм келетіғын ауыр құралларды үйреніп, Олан берен паслайды, қаралпақтың жетлері білесіз, ірі, әм күшілі болады, олар бұл құралларды арқайын қоланып, үйрене алады. Әм сол уақытлары бұларды Москва қасындағы сауашқа алып барады. Біз алысып атырған армия, жаудың ең күшілі армиясы болып, олар женілмей Москва қасына шекем келген, енді біз әмме біргіп шешуші соққы беруіміз керек екен. Уран, қанға қан, жанға жан, ватан үшін деген уран еді дейді. Енді хайран қаламын. Адам баласы шыдап болмайтын сауаш майданы. Өліп баратырып, анам деп бақырған жас жігітлер, ауыр жарақаттан ыңыранып, арсландай ақыр батырған палуанлар, ауыр құралларды тағынып, тәуекел Алла деп алға ентелеген әскерлер бәрі-бәрі көз алдымызда жүз бермекте еді. Көздерімізге құйылған ашшы нәрсе терме, яке қан ба, я көз жас ба, айрып отыру мүмкін емес. Тек алға, тек алға. Жыда, қорқыншылы, әлбетте, ұрыс уақыты басынан кешірген адам ғана біледі. Бұл кітапта сондай жыда бір қиын мәуретлерді де толық сәулелендіре алған ағамыз көз алдынан өткеріп, Хәм бұл кітапты біздерге естелікке қалдырған. Бұл кітапты, кітапшаны жарық көруге ат салысқан ұсы атамыздың перзентлеріне нетаршылық білдіреміз. Себебі бұл бір жағынан перзентлік парыз болып табылады, бір жағынан перзентлер хам ата ортасындағы сыйласық болып табылады. Рахмет дейміз, әлбетте бұл кітапты тауып оқисыз. Өткен көрсетулеріміздің бірінде француз классик әдебиетінен Анера де Бальзак дүретпелері хақында тоқтап өткен едік. Оға да әжайып болған 200-ден аслам романлар жазған бұл жазушыны француз халқы данышпан жазушымыз деп шын кеуілден құрмет етеді. Өткен көрсетімізде Анера де Бальзак данышпанлығынан бір сұрау болды, білесіз. Бальзак бір белгіні барлық ілім тарауының кілті деп атайды. Сіздіңше бұл белгі қайсы белгі еді деген сұрау еді. Жуаплар күткен біз сізден, бізге бұл дұрыс анық жуапты Қарағалпақ мемлекетлік университетінің шет тілдер факультеті студенті Тимурбек Өтешіп жолайды. Рахмет, Тимурбек, ақиқатында да Анера де Бальзак айтқан кілт бұл сұрау белгісі еді. Хәм мен нәрсе сол сұрау белгісінен келіп шығады, ең бірінші адам сұрау қойып алады, хәм мақсет сол сұраудың жуабын табу болады. Әлбетте, дұрыс жауап жолдаған Тимурбекке рахмет дейміз. Кітаптар әлемінде жаңа сұрау. Жаңа сұрауды өткен көрсетулеріміздің бірінен дүзген біз. Білесіз, сіз қаншелі ітібарменен қарайтығыныңызды біздің көрсетуімізге. Міне, ұсы сұрау арқалды біліп алуымызға болады. Көрсетуімізді тұрақлы түрде тамаша етіп баратығын ықласметлеріміз арасында кітап құмарлары оға да көп. Бізге де олар мотивация бақш етіп тұрады, мінеттарымыз оларға. Хабарыңыз бар, мемлекетімізде Өзбекстан халық жазушысы Өткір Хашимовтың 180 жылығы кең түрде белгіленбекте. Өткір Хашимов кітаплар дүниесін байытуға үлкен үлес қосқан жазушы болып табылады. Өткен көрсетімізде жазушының қысқа, бірақ мазмұнлы көрінгілерінен сіздерді таныстырдық. Сіздерге Қарағалпақ тілінде оқып беруге әрекет еттік. Олардың бірінде ел халыққа даңғырлатып той берген бір инсан қызынан әкел деген пұлға кішкене ғана бір зат сатып әкелгенде күйіп піседі, һәм ұрсады. Негізінде қызы сатып алған нәрсе оның келешегі үшін оған да зәрур еді. Сұрау, Өткір Хашимовтың бұл гүрдіңлеріндегі қызалақ сатып әкелген нәрсе не еді? Жауапларыңызды күтеміз. Демек, эфирде Аязи рубрикасы. Рубрикамызда Аязи дөретпелерінен басқа да
шайырдың замаласларының, шәкіртлерінің, екі ұстазларының дөретпелерінен де ядылап жүрген қатарларыңыз болса, айтуыңыз мүмкін екенлігін өткен көрсетімізде ескерткен едік. Аязи мималары бүгін алыс Қарөзектен, 14-ші мектептен, яғни Алаяр Досназаров ауылынан келген олар Мақсет Баева, Диляфрус Рустем қызы, Тұрған Баева, Гүлдана Садеттен қызы, Хошмұратова Жадыра Қалмұрат қызы. Олар елі мектеп оқушылары қазір дем алыста, көп қана шайырлар қосықларын ядылап алған. Мәрхімат сіздерде тамаша етіп, оларға өз бақаларыңызды берін. Өзбекстан һәм Қарақалпақстан халық шайыры Ибраим Юсупов қосық сексеуіл. Үнсіз көпке қолларын созып әстен. Кім бұлар ел шетінде ербең ескен, еш кім емес бұл мәзі сексеуілдер шет жебірсіз даланы қафлап өскен. Бойында қызғыны бар тас көмірдей, шаң басып қуаң тартқан жас көрінбей, өз даласын жаулардан қорғап тұрған әйемгі массагеттің ләшкеріндей. Айқасар отлы әфтәп жәбірменен, жығылса ісі болмас қабірменен, жаумай өткен бұлтларға өшегісіп, түйеде түзе білер сабырменен. Бораллар келіп оны жұлқылаған, қорқпас ол бірақ ешбір құлғыладан, артезиан іздеген барлаушыдай, ұзын тамыры шөлптесін бұрғылаған, қақшиып қиылыққа төс керулі, білмейді құлай ізде сескенуді, салмағы мысалы піл сүйегіндей, сүйеме шелберзенді сексе өлді, тұқымы жер таңламай өніп кетер, жасында көк шыршадай дөніп кетер, жанса да тегін жанбай адамзатқа бойдағы бар қызуын беріп кетер. Харизимге қосыға. Халқыңды мен ханалас, тусқаным деп сүйемен, жеріңді мен бауырлас, мақаным деп сүйемен, Харизимнің топырағын қайда жүрсім сағынып, күндігімнің қаны тамған уатаным деп сүйемен. Сен әйемгі ғоззалықсан шақлар саған таласқан. Бабаларым бұлық юаның тасын бірге қаласқан. Уақыт пенен өшірегісі өңгермеген бояуың. Күңгірлеген гүмбезлерің мұнарларың аласпан. Сен алымзан жұрттан бұрын жетті ұғылым жаратқан. Күн батысқа алгебраның сырлы есабын санатқан. Дүния ілімі аспанында айтуғандай жарқ етіп. Мың жыл бұрын беруінедей бабам шыққан қияттан. Шырша тасқа гүл бітірген хиуана қаш шебері. Әуез отар арман еткен жерлерге гүл көгеріп, Мақтым құлының жас музасы қыз болып бой жеткен жер, Әжен яздың ізі түскен көшелерің теберік. Әмусуы жерімізге қантамырдай тараған. Жапларымыздың тарнаулары бір-біріне қараған. Күн десе күн, гүл десе күл жайна ғозал Харизим. Ал мен мәңгі отанласын Қарақалпақ боламын. Қосық науайға. Сен армансаң шөлге біткен бақ болып, саялы, миуалы, бірдарақ болып, заманлар даулы шайқаған сайын, жамалың құлпырған зер барақ болып, жеті ықлым қызарында бір күмбез. Дәуірлер апатынан жырақ болып, ол тұрар, өтер өзімшіл патшалар, дүнияға жақсы жаман қонақ болып. Тұрдың жақтыртып ғоззалық әлемін. Қараңғыда жанған шамшырақ болып, әулетлер кеулі ашықтыр дидарыңа, жаны жолыңызға жапырақ болып. Сахра гүллерін шашайын үстіне, науайыны сүйген Қарақалпақ болып, Ибраимдер ұлы рухың алдында бас иейін шәкіртің бердақ болып. Парий шашар жерлер, яным сен жүрген жерде. Бұстанлар төнер шөлдер, яным сен жүрген жерде. Өзгеше сайрар бүлбүлдер, яным сен жүрген жерде. Қадеміңе қайыр жер, яным сен жүрген жерде. Арғымақ жаулар. Әмелер, я ауырым сен жүрген жерде.
Yerek güllerin çalışıp kara kalpak çelleri Şarlık baharı külür yavrum sen çürgen çelde Yerek güllerin çalışıp kara kalpak çelleri Şarlık baharı külür yavrum sen çürgen Әсірлерден саза. Рубрикамызда Еліқала районы аймағындағы қорғасын қала диуалары неден салынған еді деп сұрау қойып жауап күткенбіз. Ақмаңғыттан Айдос Құназаров шамалап деп жауап жолайды. Шамалап жолаған жауабыңыз дұрыс. Айдос, рахмет сізге. Хақиқатында да қорғасын қала диуалары сазлайдан құрылған еді. Әсірлерден саза рубрикасында болса жаңа сұрау. Қарағалпақ халық қосықларын атқару жүді аңсат емес. Ол дем берместей әуіжілі, қара жорғадай жеткермес ырғақлы. Ал осы халық қосықларының, қарағалпақ халық қосықларының ішінде жүді ғана әсен айтылатұғын, ең жағымлы тауазбенен атқарылатұғын қосық бар. Ол қайсы қосық болуы мүмкін? Әсірлерден саза рубрикасы өзінің жаңа сұрауын. Қарағалпақ халық қосықларының ішіндегі ең әстен һәм жағымлы хауаз бенен айтылатын қосық қайсы қосық деген сұрау менен сізден жауаплар күтеді. Жұмбақлы дүнияға мархамат. Жұмбақлы дүнияда жаңа сұрау болды, білесіз. Қарағалпақ халқы айемнен өз тұрмысында қолданатын нәрселерін өзі табиятта өсіп тұрған дарақлардан, шөплерден алып отырған. Мысалы, суғабақты өсіріп ыдыс үшін қолданған, суғабаққа қатықлар ұйытқан, су тасыған. Оннан да басқа мысалы, өздері қойдың жүнлерінен жіп ерген болса, бұл жүнлерді бояйтұғын бояуларды да сол табиетті өсіп тұрған шөплерден алған, мысалы, қызыл жыңғылдың гүлінен қызыл бояуды алған деседі. Құласы, һәмме нәрсені сол табиеттен өсіп тұрған нәрселерден алып қолданған, дасымал қабақты да ыдыс сабақты жуу үшін өсіріп алған атызда. Сұрау, қазіргідей кір жуу порошоклары, ұнтақлары болмаған әр қилы сабынлар жетістірілмеген уақытта кір киімді жуатұғын, тазалап жуатұғын нәрсені қайсы өсімдіктен алған еді деп жауапларыңызды күткенбіз. Бізге бұл сұрауымызға бірінші болып Тақтакөпірден тұрақлы ықыласпентлеріміздің бірі Азат Бекбергенов, Нөкіс қаласынан Нұрани ана, ардақлы Нұрани көкірек нышаны иесі Зейнеп апа Длекеевалар бірінші болып дұрыс жауапты жолайды. Рахмет әмеге, расында да сіздер айтқандай, халқымыз қарабарақ өсімлігінен, оның күлінен сілті тындырып, сол сілтіні кір жуғанда қолданған. Жұмбақлы дүнияда жаңа сұрау. Қарағалпақ халқының жүді намалары көп білесіз. Алақайыс, Мұса Сеньяры, Жеті асырым, Қара жорға, тағы басқа. Олар жүді әжайып хайран қаласаң, белгілі басылы авторы болмаса да, әлбетте болған авторы, бірақ халық арасына кең тарап кеткеннен кейін, ол кезде баспа сөзі, радио телевидениесі болмағаннан кейін, ол авторлары айтылмай халық намасы деп айтылып кеткен. Олардың бірі көр қыз намасы. Қарағалпақ халық намалары арасында ұсындай атамада да нама бар екен. Қош, көр қыз кім еді? Ол бұл наманы дөретуіне не себепші болған? Сол аңызды білесіз бе? Сізден жауаплар күтемін. Сын лапла, бойын балқысын
Мне көрсетуіңізде жұмақлана келді. Демалыс ақшамыңыз кеуілді өтсін. Қарағалпақстан телеканалының саз сөбетлі демалыс көрсетулері һәм кино бағдарламалары бас редакциясы тарапынан тайырланатын Айқұлақ саз сөбетлі көрсетуі бұл сіздің көрсетуіңіз. Мархамат, жаңа сұраулар, жаңа жауаплар һәм өз пікірлеріңізді қысынбай жолдаңыз. Және де Айқұлақта көріскенше деп сіздерменен қоштасамыз. Сау, саламат болыңыз.